Барлығыңызға қайырлы күн. Бүгін өте дәмді Наполеон тортын дайындаймыз. Бұл тортты жасау айтарлықтай қиын емес. Өзінің ережелерін қадағалап отырсаңыздар болды. Тортты жасау үшін біз ең алдымен өте салқын майымызды електен өткен ұнымыздың үстіне үкіштен өткізіп жасайтын боламыз. Майымыз өте салқын болуы керек. Барлығын өткізіп алғаннан кейін енді қолымызбенен ұн мен майды барлығын үгітіп араластыратын боламыз. Барлығын өте қатты езгілеудің қажеті жоқ, тек араластырып осылай үгітілмелі қылсақ болды. Енді өте қатты салқын суымыздың үстіне уксус құямыз, шымшым тұз саламыз және бір дана жұмыртқамызды салып, вилканың көмегімен жақсылап араластырамыз. Дайын болған массаны жаңағы өткізіп қойған ұнымыз бен майдың үстіне құямыз, ортасына құйып, енді қамыр жасайтын боламыз. Бұл қамырды біз қолымызбен елемейміз, осылай лопатканың көмегімен араластырып қамыр жасайтын боламыз. Себебі қолмен жасасақ майымыз еріп, біздің қамырымыз өте жұмсақ болып кетеді, әрі қатпарлы болмай шығатын болады. Сондықтан да осылай спатуланың көмегімен жасайтын боламыз. Дайын болған қамырды пакетке салып 40 минутқа холодильникке қоямыз. Енді келесі кезекте біз кремімізді дайындаймыз. Ол үшін 2 жұмыртқа үстіне қантымызды қосып, венчиктің көмегімен жақсылап ағарғанша араластыратын боламыз. Енді міне ағарған сәтте үстіне кукурузный крахмалымызды қосамыз. Барлығын біркелкі болғанша жақсылап араластырамыз. Енді сүтімізді қайнатпаймыз, тек осылай оттың үстінде ысытып алатын боламыз. Енді міне ысыған сүтімізді манағы дайындаған массамыздың үстіне жартысын ғана құямыз, бір бөлігін ғана. Содан кейін барлығын араластырып, оны қайтадан жаңа ысып тұрған сүттің үстіне құятын боламыз. Енді орташа отта біз кремімізді қоюланғанша осылай қолымызды алмастан араластырып тұрамыз. Біздің креміміз қоюлануы керек, соған дейін қолымызды алмай араластырып тұрамыз. Біздің креміміз дайын болды. Аздап суығаннан кейін осылай жұмсақ майымызды үстіне салып, ерігенше араластырамыз. Содан кейін бөлме температурасына сууы керек. Енді біз қамырымызды пісіретін боламыз. Дайын болған холодильниктен шыққан қамырымызды 10 бөлікке бөлеміз, бірдей қылып. Пісіретін бір қамырымызды ғана алып қалып, қалған 9 қамырымызды тарелкаға немесе басқа ыдысқа салып, холодильникке салып қоямыз. Салқын жерде тұруы керек. Пергамент қағазына үстіне аздап ұн сеуіп, біз қамырымызды енді өте жұқа қылып жайып аламыз. Жұқа қылып жайғаннан кейін енді көлемін кесетін боламыз. 20 диаметрде пісіретін болсаңыз, 23 қылып үлкен қылып аласыз диаметрін. Себебі піскен кезде қазір тарылып, кішкентай болып қалады. Сол үшін де көлемін үлкендеу қылып аласыздар. 200 градуста 10 минут пісіріп аламыз. Осындай қылып қызартпай сарғыштау қылып пісіріп аламыз. Өте қатпары әрі жұмсақ болып шықты. Енді біз жинайтын боламыз. Ішіне 2 ас қасықтан кремімізді салып отырып, корждарын жинаймыз. Менде барлығы 10 корж пісіп шықты. Кремін ішіне жететіндей қылып құя беріңіздер. Айналасындағы қалған қамырдың барлығын біз пісіріп алдық. Оның қазір бетіне себуге пайдаланамыз. Кремімізді жандарын барлығына жағып, енді жаңа қалған жанда піскен корждардың барлығын оқтаумен үгітіп аламыз. Менде кішкене аздау болып шықты. Барлығын осы барын мен үгітіп алдым. Жандарына және үстіне сеуіп шықтым. Жасаған Наполеон тортымызды
5-6 сағатта кемінде холодильникке салқын жерге қоюымыз керек. Өте жұмсақ болып кремі сіңіп тұрады. Содан кейін ғана жеуге болады. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта тегін рецепттермен бөлісетін боламын. Міндетті түрде осы Наполеонды осы рецептімен жасап көріңіздер. Маған өте қатты ұнады, жұмсақ әрі өте дәмді болып шықты.